Номері 15-ші дәріс. Тақырыбы – дербес компьютерді модернизациялау. Жоспары – бірінші – модернизациялау түсінігі, екінші – модернизациялау тәсілдері. Модернизациялау түсінігі. Компьютерді модернизациялау. Ағылшын сөзі upgrade – жаңарту дегенді білдіреді. Компьютердің жеке компоненттерін неғұрлым жетілдірілген немесе жылдам компоненттерге ауыстыру немесе қосу. Бұл компьютерлердің модульдік құрылысымен бірге модернизациялауды жүргізуге және өнімдірек шешім алуға мүмкіндік береді. Модернизациялау термині бағдарламалық жасақтамаға, оның ішінде кіріктірілген бағдарламалық жасақтамаға да қатысты. Модернизациялау бұл дербес компьютердің пайдалану және тұтынушылық қасиеттерін жақсарту бойынша шаралар кешені. Модернизациялаудың мақсаты – дербес компьютердің техникалық сипаттамаларын жақсарту, дербес компьютерге қосымша тұтынушылық қасиеттер беру. Модернизациялаудың себебі – дербес компьютердің ақпараттық бөлінің моралдық ескіруі, дербес компьютердің ақпараттық бөлігіне жаңа талаптар мен бағдарламалық жасақтаманың пайда болуы. Дербес компьютер арқылы жаңа функцияларды орындау қажеттілігі. Модернизациялау кезіндегі тәуекелдер. Бағдарламалық және аппараттық үйлесімсіздік. Мысалы, жаңа және ескі жад модульдері немесе белгілі бір операциялық жүйеге арналған компьютерлік жабдық үшін драйверлердің болмауы. Екінші, пайдаланушы үшін бағдарламалардың жаңа нұсқаларының субъективті нашарлауы, мысалы, кейбір мүмкіндіктерді жою. Әдетте патч немесе сервис пак шығысымен түзетілетін ықтимал жаңа қателер, соның ішінде аппараттық. Модернизациялау тәсілдері. Модернизациялау келесі тәсілмен орындалады. Бірінші, аппараттық құралдарды модернизациялау. Екінші, қосымша адаптерлерді орнату. Үшінші, бағдарламалық жабдықты модернизациялау. Жабдықты модернизациялау компьютердің кейбір элементтерін ауыстыру арқылы жүзеге асырылады және мыналарды қамтиды. Қоректену блогын модернизациялау, процессорды модернизациялау, биосты модернизациялау, салқындату жүйесін модернизациялау, жад элементтерін модернизациялау, сыртқы сақтау құрылғысын модернизациялау, бейне адаптерін модернизациялау, қосымша адаптерлерді орнату. Қоректену блогын модернизациялау. Қоректену блогы қуатын арттыру мақсатында жүргізіледі және жаңа жабдықты орнатқанға дейін орындалады. Қоректену блогы қуатын таңдау кезінде дербес компьютер құрылғылары тұтынатын қуатты алдын ала бағалау, яғни есептеп алу керек. Орталық процессор 60-120 ватт қуатты қолданады. Жад элементтері 50 ватт. Бейне адаптер 60-100 ватт. PCI шинасындағы құрылғылар 50-60 ватт қуатты қажет етеді. Барлығы шамамен 350 және 350-400 ватт қуатты қажет етеді. Жаңа қоректену блогын таңдағанда оның форм факторын, яғни оның осы аналық платамен және процессормен пайдалану мүмкіндігін ескеру керек. Процессорды модернизациялау. Жаңа микропроцессор орнатпас бұрын процессорлардың аналық тақтаның қандай түрлерін қолдайтынын білу керек. Көптеген аналық тақталар әмбебап, яғни әртүрлі тактілік жиілігі мен қоректену кернеуі бар әртүрлі микропроцессорды орнатуға арналған. Аналық тақтаның қандай микропроцессорды қолдайтыны туралы ақпаратты тақтаның техникалық құжаттамасынан табуға болады. Аналық тақтаның конфигурациясы микропроцессор түріне байланысты және BIOS қондырғыларымен анықталады. Жаңарту үшін процессорды таңдағанда оның келесі параметрлерін ескеру керек және аналық тақтаның олармен үйлесімді екендігіне көз жеткізу керек. Орталық процессор сокет түрі, процессордың қоректену кернеуі,
жүйелік шинаның тактілік жиілігі, процессордың тактілік жиілігі. Көптеген заманауи аналық тақталарда тактілік жиілігі мен еселілік коэффициенті BIOS сетап бағдарламасы көмегімен бағдарламалы түрде жүзеге асырылады. Салқындату жүйесін модернизациялау. Салқындатуды модернизациялаудың негізгі бағыты жылу режимін жеңілдету және дербес компьютер шуылын азайту арқылы жүйенің сенімділігін артыру болып табылады. Қолданыстағы жүйені әдетте ауаны салқындату тиімдірек түріне ауыстыруға болады. Келесі салқындату жүйелері қолданылады. Жүйелердің әрқайсының өзіндік артықшылықтары мен кемшіліктері бар. Нитрогендік жүйелер сұйық азот, гидрогендік жүйелер сулы салқындату, криогендік жүйелер фреон, Пельтье элементтеріне негізделген термоэлектрлік салқындатқыш, ауаны салқындату жүйелері кулермен және онсыз. BIOS-ты модернизациялау. BIOS-тың ескі нұсқасын жаңа нұсқамен қамтитын микросхеманы қайта бағдарламалау арқылы жүзеге асырылады. Әдетте бұл процессордың жаңа түрін жадты, үлкен сиымдылықты HDD орнату кезінде немесе тұтастай алғанда жүйенің тұрақты жұмыс істеуін арттыру мақсатында қажет. Қайта бағдарламалау әдетте аналық тақтамен бірге келетін арнайы утилиталардың көмегімен жүзеге асырылады. Жаңа BIOS нұсқасын өндірушінің веб-сайтынан алуға болады. Жадты модернизациялау. Жалпы жүйенің тиімділігін арттыру немесе жаңа бағдарламалық қамтамасыз етудің талаптарын қанағаттандыру мақсатында жүргізіледі. Келесі жолмен орындалады. Жад көлемін ұлғайту, тактілік жиілігін арттыру, DDR режимін қолдауды қамтамасыз ету. Жұмысты бастамас бұрын жадтың бұл түріне аналық тақта қолдау көрсететінін және оның максималды орнатылатын көлемін анықтау керек. Сыртқы сақтау құрылғыны модернизациялау. Сақтау үшін пайдаланылатын деректердің көлемін ұлғайту мақсатында жүргізіледі. Келесі жолмен орындалады. Үлкен көлемді жинақтағышқа ауыстыру, қосымша жинақтағышты орнату, жаңа интерфейс түрі бар дискіні орнату, мысалы атадан сатаға көшу, RAID массивтерін ұйымдастыру. Бейне адаптерді модернизациялау. Қазіргі уақытта көптеген графикалық карталар PCI Express немесе AGP ұясына орнатуға арналған. Бейне адаптерді модернизациялау жолдары. Бар бейне адаптерімен бірге үш өлшемді графикалық үдеткішті орнату. Жаңа бейне адаптерін орнату. Бейне жадты қосу. TV тюнерді орнату. Бейне қармау құрылғысын орнату. Үш өлшемді графикалық үдеткішті емес. Бұдан қолайырағы толық графикалық тақтаны сатып алып алмастырған дұрыс. Қосымша адаптерлерді орнату. Адаптерлерді орнату және қайта конфигурациялау. Бұл компьютерді құрастыру кезіндегі стандартты операция. Жаңа адаптерді сатып алмас бұрын аналық тақтада қандай кеңейту слоттары бар екенін нақтылау керек. Бағдарламалық жабдықты модернизациялау. Жүйеге жаңа тұтынушылық қасиеттер беру және дербес компьютердің ақпараттық бөлігінің мүмкіндіктерін неғұрлым толық пайдалану мақсатында жүргізіледі. Операциялық жүйені неғұрлым заманауи операциялық жүйеге ауыстыру, қолданбалы бағдарламалардың ескі нұсқаларын жаңаларына ауыстыру, қосымша бағдарламалық қамтамасыз етуді орнату. Сондай ақ, дербес компьютер өнімділігін арттыру, жаңа функцияларды қосу және драйверлерді жаңарту арқылы компьютердің аппараттық басқаруы бойынша қателерін түзетуге болады. Мысалы, патч арқылы. Патч компьютерлік файлдарға белгілі бір өзгерістерді автоматты түрде енгізуге арналған ақпарат. Патчпен немесе жаңартумен, атап айтқанда бағдарламалық жасақтамадағы мәселелерді жою немесе оның функционалдығын өзгерту үшін
қолданылатын автоматтандырылған жеке бағдарламалық құрал деп аталады. Жаңарту пакеті ағылшынша Service Pack. Бірыңғай орнату пакеті түрінде жеткізілетін компьютерлік бағдарламаның немесе операциялық жүйенің жаңартуларының, түзетулерінің, жетілдірулерінің жиыны болып табылады. Орта келе бұл дәрісте компьютерді модернизациялау түсінігі және олардың мақсаты мен себебі туралы айтылды. Және де модернизациялау тәсілдері мен оларды орындау жолдары туралы баяндалды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.